Еліміздегі халық саны бір айдың ішінде 22515 адамға көбейген. Ұлттық статистика бюросы осылайша Қазақстан халқының саны 20 118 478 адамға жетті деп хабарлайды. Бюроның мәліметінше жыл басында халық саны 20 033 482 адамды құраған. Үш айдың ішінде тұрғындар саны 62 мыңға дейін өскен, ал соңғы бір айдағы санақ бойынша тағы 22 515 адам қосылған. 20 118 478 адамның 12 мыңнан астамы қалада тұрса, қалған 7 582 652 ауыл аймақта өмір сүріп жатыр.